болды. Сендер ән айттыңдар, би биледіңдер, ұлттық ойындар ойнадыңдар. Анасы, мерекелік дастархандағы ұлттық тағамдардың өте көп екен, иә? Иә, ұлттық тағамдардың түрлері өте көп. Қазір мен саған женттің жасалу жолын көрсетемін. Қызым, мен саған қазір женттің дайындалу жолын көрсетемін. Ошағымыз да дайын тұр екен. Қазанда су қайнап жатыр. Осыған бидайды саламыз. Сен ошаққа көп жақындама, сақтық ережелерін сақта. Ыстыққа көп жақындауға болмайды. Қазанда су қайнап жатыр. Соған бидайды саламыз. Ол ыстық суда бұғып піседі. Бидай піскеннен кейін бидайды сүзгімен сүзіп алып, суын төгеміз. Ал мынау бұлғауыш деген болады. Қазір онымен бидайды бұлғаймыз. Міне бұлғауышты ұстап көре ғой. Қазір бидайды сүзіп алып, суын төгіп, бидайды қазанға кері саламыз. Қазір бидайды кептіру үшін қазанға кері салып бұлғаймыз. Саған бидайдың қуырылу жолы ұнап жатыр ма? Қызықты ма саған? Қане қазір бұлғауышпен бұлғаймыз. Бидай жабысып қалған қағышпен осылай айналастырып бұлғауышпен бұлғаймыз. Сен көріп тұрсың ба, бидайлар кеуіп жатыр. Жабысып қалмас үшін қазанды қырып, бұлғауышпен бұлғап, бидайды кептіреміз. Қазір міне бидай қуырылды, дайын болды. Қазір оны табаққа түсіріп аламыз. Ол өте ыстық, қазір кішкене суға салып. Сен дәмін көресің, жарай ма? Бидай қуырылды, енді қазір оны біз диірменнен өткіземіз. Медина қазір екеуміз қолымызды жуып берейік. Қазір мына су құямыз, сосын қолымызды жуамыз. Саған бидайдың қуырылу жолы ұнады ма? Әкесі диірменді алып кел. Әкесі мынау не? Бұл тас диірмен ата-әжелеріміздің ойлап тапқан дәнді дақылдарды пайдалануға арналған құрал. Бұл дәнді дақылдарды сақтауға арналған құрал. Ортасында үңгісі болады. Соған дәнді дақылдарды, бидайды салып, дәнді дақылдарды сақтап, жент дайындаймыз. Міне бидай ұсақталып, ұнтақталды. Енді оны ыдысқа жинап аламыз. Әкесі рахмет. Самауыр қайнап тұр. Қазір жент жасап, шай ішеміз. Саған женттің жасалу жолын көрсетейін. Жаңағы ұсақталған бидайға май мен қантты қосып жент жасаймыз. Жент адам денсаулығына өте пайдалы әрі құнарлы тағам. Бұның құрамында қант пен май болғандықтан калорияға өте бай. Қызым, сенде араластырып көр. Қазір сосын қалыпқа салып жент дайындаймыз. Сен дайындай бер, мен шай құйып берейін. Міне жент дайын болды. Енді оларды қалыптан босатамыз.